Ассалаумағалейкум қадірмен көрермен, қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде мынау Samsung A21s бетінен реклама шығып кете береді. Осына қалай үй жағдайында өшіруге болады? Мынаны қараңыз, мынау ашылып тұр екен. Осындай щетканың белгісі бар приложенияларға негізінен көбінше. Бұл жерден көрейікші қазір шыға ма екен. Бұл жерде шықпаса, Play Marketке дереу кіре қоя саламыз. Поискқа бүйтейік. Мен қазір Wi-Fi-ға қосып алайын, сосын жалғастырамыз, Мінекей бізде Wi-Fi-ға қосып алдық. Енді Play Market'ің ішіне кіреміз де реклама деп жазамыз. Детектор. Ат детектор не болмаса. Бізде қазір өзімнің осы түсіріп отқан телефонымнан қосып отырмын Wi-Fi-да. Интернет істемей қалды ғой, интернетті көріп жалғастырамын. Басқа Wi-Fi-ға қосын. Повторить попытку деп жазып басып көреміз. Что-то пошло не так. Интернет өшіре тұрамыз. Очистите слэш. Реклама шығып кете береді, қараңыздар ғой. Осыны қазір өшіреміз. Настройка кіріп істесек те болады негізінде. Міне, реклама детектор осыған басамыз. Установить деген таңдаймыз. Күтеміз. Реклама шығып кете береді. Жағын астан былай шығарамыз да, астан жоғарыға дейін сырамыз. Сол кезде қосылғандар шығады бізде. Мынау приложение. Бүгін қар жауып кетті. Астынан жоғарыға сыратамыз. Недавно открытый таңдаймыз. Жанынан қайттан басамыз. Мекенада рекламалар шыға береді. Жанын боя басамыз қайтадан. Детектор мінекей. Детектор Play Market кіреміз. Открыть мінекей. Установка болыпты. Открыть. Оңға басамыз мына белгіге. Мына белгіге тағы басамыз. Разрешитель таңдаймыз. Реклама шығып қайтадан астынан былай. Реклама недавно открыт деген таңдаймыз да. Я тебя сейчас Жағын басамыз да, ат детекторға кіреміз қайтадан. Ол жоғында осылай істейміз. Басамыз, разрешить, настройкаға лақтырады бізді. Специально возможность установленная служба дегенге басамыз. Скачанное приложение не болмаса. Детектор рекламаны басамыз, қосамыз осыны. Разрешить деген таңдаймыз. Жанын мындай шығып кетіп отырса, жанын қайттан басамыз да, мына настройкаға басамыз. Разрешить, астына қосамыз, разрешить. Понятно дейміз, атқа қайтамыз. Қосылды ол бізде. Енді ат детектор толғамыз, наға кіреміз қайттан өзіне. Стрелкаға басамыз, стрелка таға басамыз. Разрешениеге лақтырады ол бізді қазір. Привет. Я тебе... На көкем сөйлей береді екен, Алексей Яновский деген. Всегда сверху деген. Әрдайым жоғарда деген. Ат детекторды қосамыз. Атқа қайтамыз. Күтеміз.
өзі кіреді қазір. Міне Teletranslate XPDF осылар оны реклама шығарып жатқан. Енді осылардан ширектің белгісіне басамыз да былай. Окей дейміз. Мынандай шығып кетіп қайтадан жаңа айтқандай астынан сырғатамыз. Недавно открытыйын таңдаймыз. Ширектің белгісін басамыз мына жерден. Бұл реклама детекторының өзінде приложениеде реклама шығып болады, бірақ открыт деген жоғарыдағысын басамыз да. Бірақ ол бетіне шығара бермейді. Мына телефон, мына приложениелер сияқты. Окей. Окей. Недавно открытыйын қайтадан таңдаймыз. Может позже. Удалить. Да, главное решить керек. Положение удаления дейді. Клиенттер бізді арқадан болып қалды ма деп сұрап жатыр. Мінекей осылай өшіріп шығасыздар. Егер видеодан ұнаған болса, пайдасы тиген болса, міндетті түрде каналға тіркелеміз. Сау болыңыздар.